Бүгінде елімізде туберкулез ауруымен күрестің кешенді жоспары әзірленіп, мамандар жүйелі жұмыс жүргізуде. Соның нәтижесінде ауруға шалдығудың көрсеткіші төмендеп келеді дейді мамандар. Қауіпті дерттің алдын алуда үкіметтік емес ұйымдардың да үлесі бар. Ресми статистикаға сүйенсек, соңғы 10 жылда облыс көлемінде туберкулез аурушаңдығы 2 есеге азайыпты, дегенмен былтыр 997 адам диспансерлік есепке алынған. Туберкулез ауа арқылы таралатын дерт болғандықтан адам көп шоғырланған орындарда жұқтыру қаупі өте жоғары. Сондықтан әрбір азамат жылына бір рет флюорографиялық тексерістен өтіп тұруы тиіс дейді мамандар. Былтырғы жылмен салыстырғанда төмендеу қарқыны 4,5% құрап отыр. Балалар арасында аурушаңдық соңғы 10 жылда 2 есе төмендеді. Егер осыдан 10 жыл бұрын есепке алғаш рет тіркелген балалардың саны 110 болатын болса, былтыр 27 баланы есепке алдық. Жалпы емдеуге бөлінген қаржы жеткілікті. Біздер енді әлеуметтік сақтандыру қоры арқылы қаржыландырамыз. Бір жылға бөлінген қаржының ішінде дәрі-дәрмекке осы арнайы дәрі-дәрмекке бөлінген қаржы бөлек беріледі. Ол қаржының да қоры жеткілікті, дәрі-дәрмектің қоры жеткілікті. Соңғы жылдары біздерде енді осы реформаға сәйкес мынау емдеу процесіндегі өзгерістерге сәйкес, протоколдарға сәйкес науқастарды емдеу мерзімі қысқарды және нәтижелігі өте жақсы. Соған байланысты біздер төсек санды қысқартудамыз. Біздің осы соңғы 3 жылдың ішінде облыста туберкулезге шалдыққан науқастардың арасында оның ішінде жұқпайтын түрлерінің 75%, 80%-на дейін қазір үйлерінде ем қабылдайды.